30 жыл өмір сүрген ит Бобби Гиннестің рекордтар кітабына енді. Ол Лионель Кастенің 8 жастан бері сенімді серігі. Әлемдегі ең кәрі ит Рафера Ду Аленджу тұқымына жатады. Ең қызығы, Бобби 84 жыл бұрынғы тіркелген рекордты жаңғыртты. Одан бұрын ең ұзақ өмір сүрген төрт аяқты 29 жыл 5 ай тіршілік еткен. Осы ақпаратты естіген Бобидің қожайыны бірден құжаттарын дайындай бастайды. Міне, 4-ші ақпан күні қуанышты жаңалыққа қол жеткізеді. Әдетте осы тұқымға жататын иттердің өмір сүру ұзақтығы 12-14 жыл. Меніңше Бобидің осынша жасқа келуі тұратын жеріне байланысты. Шағын ғана ауылдың атмосферасы қашанда тыныш, жайлы, әрі еш қашан мойнына қарғыбау салып тұсауламадым. Біз не жесек сон жеді. Әрине осыншама уақытқа созылған біздің шынайы достығымыз бен ықыласымызда бұған әсер етті деп ойлаймын. Бобби әлі күнге дейін қыдырғанды жақсы көреді, бірақ бұрынғыдай шапшаң емес, көзінің көруі нашарлаған. Бобидің Гиннеске тіркелуі шалғайда жатқан ауылдың әлемге танылуына да ықпал етті. Бұл жаңалық оның иесін ғана емес, жерлестерін де қуантты. Испанияның оңтүстігіндегі Альмейра теңіз жағасындағы туристік қала ретінде танымал. Шаһарда ауыл шаруашылық саласы өте жақсы дамыған. Мәселен, мына жылыжайлар желісін пластикалық теңіз деп атайды. Мұндағы жайлы климат балдыр өндірісін бастауға себеп болған. Испандық ғалымдар күн сәулесін беретін ағзаларды өсіруді осыдан 10 жыл бұрын қолға алған. Қазір жоба өз нәтижесін беруде. Микробалдыр негізіндегі тыңайтқыш суды тазалап, топырақты да құнарландырады екен. Олар биостимуляциялық қасиетке ие. Демек микробалдырларды тыңайтқыш ретінде қолдануға болады. Біраз балдырлардың құрамынан 10-ға жуық микроағзаларды таптық. Олар биопестицидтің рөлін атқарады. Шыбын-шіркеймен түрлі аурулармен күресетін қасиетке ие. Осы өнертабыстың арқасында жылы жайларда қазір химикат қолдануды азайттық. Бұл тыңайтқыштардың құны химикатқа қарағанда әлдеқайда қымбат. Дегенмен фермерлер осыны пайдаланғанды жөн санайды. Себебі тұтынушылар өнімнің бағасына емес, сапасына мән береді екен. Химикатпен өңделмеген көкөністің жапырағы қатты жап-жасыл болады. Өнімде анағұрлым дәмді, айырмашылық бірден байқалады. Осылайша біз жоғары сапалы қызанақ өсіріп отырмыз. Испандық ғалымдар болашақта микробалдыр негізінде жанар жағармай мен жануарларға арналған қорек дайындаудыра жоспарлап отыр. Әлемдегі Алпауыт косметикалық бренд енді инновациялық өнімдер жасауды қолға алды. Жаңа құрылғысының көмегімен бетіңіздің терісіне, түсіне, тіпті киіміңізге сай келетін косметиканы таңдай аласыз. Құрылғы қыз-келіншектердің таңдау мәселесін оп-оңай реттеп береді. Жақында жарыққа шығатын тағы бір ноу-хау Sensation деп аталады. Бұл гаджет адамның эмоциясына қарап, иісуда таңдап береді. Біз үшін әр тұтынушының бабын таба білу маңызды. Әдетте әйелдер таңдау мәселесіне келгенде көп тосылады. Бұл құрылғылар осы мәселені тез шешуге көмектеседі. Мәселен, көңіл күйіңізді анықтау арқылы сіздің табиғатыңызға қандай иісу келеді, бірден анықтаймыз. Сұлулық саласындағы тағы бір жаңалық. Селетриум компаниясы NASA мен бірлесіп, диод сәуле негізінде жасартатын құрылғы жасап шығарды. Ол терінің тез қартаюы мен шаштың түсуін тоқтатады. Біз ойлап тапқан технология теріге бірден әсер етеді. Қарапайым күтім арқылы мұндай нәтижеге жету мүмкін емес. Диодты сәулелер 6 мм-ге дейін еніп, теріні тереңнен қалпына келтіреді. Ең қызығы 2022 жылы әлемдік косметика нарығындағы қаржы айналымы 500 миллион еуроға таяған, ал 2026 жылы әйелдер қауымы бұл соманы 650 миллион еуроға дейін жеткізеді деген болжам бар.